boyunca singlerge sırak bereyim, sol sıraktın cevabı табайық, жақсы. Айзек, өмір сүрген жылдар қай жылдар екен? Қайта береміз. 92. Келесі. Командаларға газет қандай киімге? Орташа. Жақсы, келесі сұрақ. 1941 жылы Айзек Азимов адамның ойын оқиялап болып жайлы жазған әңгіменің атауы қандай екен, апай? Айдана. Әр жазатынада америкалық программалаушы Билл Гейтс әлемдегі ең танымал адамдардың бірі, кәсіпкер, қоғам қайраткері. Ол Microsoft корпоратив компаниясының негізін қалаушылардың бірі. Компанияның Windows программалық өнімі бүкіл әлемде пайдаланылады. Бұл программалық өнім біздің бетті оқулықтардан ашамыз, электронды оқулықтар цикл болды. Ол бізде тақырып бойынша тек сөздер болған. Енді осы есте қалған жаттап қояр, тек сөздерді жазып шығамыз. Осы біз қайта тек сөз қайталадық, 7 сөздер, иә? Балалар 7 сөз жазу керек. Қанша болды? Бағана қайталаған сөздеріңіз болу керек, балалар. Тапсырмасыңыз болды, иә? Болды па тексеріп? Жақсы. Кімде 7 сөз толды екен? Қолымыз көтереміз, иә? Айзек қанша сөз? 7. Нұртас. 7. Қанша? 4. Сенде қанша? 7. Қанша? Қандай? Лего, иә? Енді жақсы балалар, мына кітаптардың бетін өшіріп тастамай қайырып қоямыз да, Лего деген программа компьютерден ашамыз. Келесі тапсырма астына сәйкес ететін тапсырмасын кесі болды, оны да береміз. Олар асықпа, мұқият, береміз, иә? Қайдала, орта мұқиямыз. Қанша? Бұл аяқтаймыз. Қанша айдана? Қанша? 33. Қанша? 78. Қанша? 56. Балалар өте төмен алдыңдар, иә? Дәптер қалыптылар бар ма, иә? Енді сөздік қор, иә, балалар информатикадан 30 сөз жазыңдар. Иә, 30-дан асады. Ескерген, бірақ 30 сөзден асу керек. Информатика байланысты кез келген осы сөз өткен тағым бола береді барлық. Осы сөз бастан жатқан балалар. Жоқ, информатика байланысты қандай сөз білесіз сонда?
34. 28. 18. 28. Apa 18? Başka yerinde bu sabahlar arkadaşlar bir bayağı не помню жұмыскерді үйрендім және біз қызықты сабақтарды осы жерден қызықты тапсырмаларды қойдық орындап өте білімді болдық маған информатика сабағы ұнады жақсы үшінші қатардан кім айтты иә ертеңіз маған бүгін сабақ көңілді болды және программа ұшында кім екенін білдік және психоблогын мен не екенін түсіндім психоблог жақсы маған беріңіз сонымен сабақ аяқталды бізде тоқтайтын балалар алфавит кім екенін есептеп алады иә